14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Оңтүстік Қазақстан облысы тіршілігі қайнаған берекелі аймақ, ал Шымкент қаласы бұрынғыдан да әдемленіп көркейе түскен. Ассаламу алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Сіздермен бірге мен Нұржан Жақсылық. Бағдарламамызды бастаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Біз тұрған жер бүгінде нағыз демалыс орнына айналған. Мұнда ертелі-кеш адам қарасы бір үзілмейді. Бүгін біз Жайлаукөл саябағына саяхат жасаймыз. Шымкенттің көркіне сән қосқан демалыс аумағымен танысқыңыз келсе, асыл арнадан алыстамаңыз ағайын. Жайлаукөл басқалардан ерекше саябақ. Тұрғындар мен қала қонақтары үшін ең әсерлі орын. Ол Шымкент қаласының жаңа ауданында орын тепкен. Қалада жастар көп болғандықтан, таңнан түнге дейін бұл төңіректе адам үзілмейді. Қашан барсаңыз да құжынау жүрген халықты көресіз. Бұл Жайлаукөл саябағы 2016 жылы ашылды. Жалпы іске қосылғалы еліміз әйтір қуанып, әсіресе оңтүстік аймақ, Құдайға шүкір, осында керемет саябақ ашылып, бәрі келіп, қызығып, жалпы келім-кетім жақсы болып отыр. Қуанып жатқан жайымыз бар. Әсіресе мынау Шымкент қана емес, батыс аймақтардан, Қызылорда, Ақтөбе, Ақтаудан келіп қонақтар әйтеуір демалып кетатқан жайлар бар. Саябақ ішінде тәтті сусындар мен жеңіл тағамдар сатады. Қысқаса, келімді-кетімді көпшіліктің бой жазуына бар жағдай жасалған. Жыл сайын көркейіп жатыр. Соны есіткеннен кейін өз көзіммен көрейін деп келдім. Өте қуанып жатырмын. Балдарға, жастарға, немерелерге өте үлкен бір демалыс орны ашылған. Тап-таза, бар условия бар. Сондықтан қайта бір сағат болса да жастар, балдар келіп осы жерге демалып, уақытыны өткізіп, со кішкентайларымыз қуанып жатса, біз бақыттымыз деп өзімізді сезінеміз. Жасыл энергияның мысалы ретінде Сигве және гироскутер сияқты экологиялық таза көліктермен қыдыруға болады. Демалушы үшін ең керегі де сол. Бізде 30-ға жуық жұмысшы бар. Жаңағыдай менеджерлер, старшылар деп бөлінеді ғой. Аға менеджерлер деп. Олар жалпы біздің міндетіміз халықты жақсылап күтіп алу, жаңағыдай көңіл күйдің көтеріңкі болып, жақсы шығарып салу. Жалпы халыққа қызмет көрсету орталығы біздікен. Жайлаукөлде торланған батут және балаларға арналған лабиринт сияқты бірнеше аттракцион бар. Мұнда олардың атауы мен бағасы жазылған. Байқасақ, басым бөлігінің құны 300 теңгені құрайды. Кейбір аттракциондарымыз денсаулыққа пайдалы аттракциондарымыз да бар. Бұл жүкеттердің жаңа қозғалуы деген сияқты, мидың тынығуы деген сияқты. Сонда катамаранымыздың өзінде жаңа аяғы мен физика жұмыс жасайды. Сонда әртүрлі экстремальный аттракциондарымыз бар. Бұдан бөлек саябақта мүгедектер мен көпбалалы отбасыларына жеңілдіктер қарастырылған. Жеңілдіктер әрине қарастырылады. Адамның әл-ауқатына қарай жаңағыдай кейбір кісілер жаңағыдай көпбалалы болып қиналып жатырмыз деп бізге бір өздерінің жаңағыдай нелерімен өтініштермен келген кезде жаңағыдай басшылықпен ақылдасқан түрде жеңілдік жасап жататын жайымыз бар. Енді барлығына дерлік жеңілдік жасай алмаймыз, бір сондай бір себептермен жеңілдік жасап тұратын жайымыз бар. Жаңағыдай балалар үйінен келеді, кешеде мүгедектер үйінен келгендер болды. Біз қызмет жасап, жаңағыдай жеңілдігімен 50% жеңілдігімен жасап беретін жайымыз болып тұрады. Таяуда саябақ басшылығы кешен аумағына көп мемлекетте кездесе бермейтін алып аттракцион орнатпақ. Жоспар жүзеге асса, Жайлаукөл бұдан да татымды болары сөзсіз. Бізде енді ертең әр күндері бір аттракционымыз қосылады. Азия бойынша экстремальный аттракцион деп айтсақ болады. Ол аттракционымыз экстремальный деп атқан себебі 14 жастан жоғары адамдар отырылады ол жерге. Кішкентай балаларға отырғызбайды, өйткені экстремальный болғандықтан қауіпті деп өзіміз не қыламыз, кішкентай балаларға рұқсат бермейміз. Қызықты аттракциондарымыз әлі көп, байқаласаң.
Бұрын бұл маңда тұлпар көлі болған. 2015 жылы шомылатын орын жабылып, қайта құру жұмыстары жүргізілді. Бұлтыр ресми түрде ашылған көлге енді шомылуға болмайды. Оның орнына катамаранды жалға алып, серуендей аласыз. Қауіпсіздік белуін кидік. Жалпы бұл 90-80 килограмм салмақта көтереді суда. Енді бұлай сақтасын, бірақ міндетті түрде бұл қауіпсіздік жігетін кию керек. Әрбір түрде кіретін, катамаранға кіретін клиент. Бізде бұл қызықтан құрғалмайық деп арнайы жилет киіп, жағада тұрған катамаранға жайғастық. Өзге де демалушылар секілді кешеннің ғажайып көріністерін тамашаламақпыз. Рас, бұл жердің көркіне көзің тоймайды. Жайлау көл демалуға өте қолайлы мекен. Суда серуендеп, жанға жайлы жерде тынығып жүрген тұрғындарда көп кездестірдік. Осы жерге жанұяммен демалыс орнына келіп отырмын. Өте керемет, жақсы. Бірінші өзі аяқ. Аяққа кішкірім күшседі и демалыс. Бір рахаттанып, демалып жүресін. Көлдің қақ ортасында кемеспетті дәмхана бар. Сіз мұнда ыңғайлы орындықтарда отырып, достарыңызбен әңгіме дүкен құра аласыз. Балдарды көбірек ондай ойындардан көре көбірек осындай бір суды жағалауына, осындай демалып, осындай қайықтарға отырып, Сол дұрыс деп ойлаймын өзім. Сондай ақ көл үстінде тарзан өткелі деген аттракцион бар. Оны көріп біздің де қызығушылығымыз оянды. Қауіпсіздік белбеуін тақтық. Нұсқаушы ережемен таныстырған соң өз мүмкіндігімізді сынап көрдік. Амазонканың үстінде жүргендей әсер бермеуі мүмкін. Бірақ бұл да өз алдына жақса көңіл күй сыйлайды. Көлдің лабетінен 250 метр артқа қарап, сот бір сыммен өтеді. Бұл да бір таңғалатындай бір аттракционның түрі. Болғанда отырса, бір жақсы бір адреналинімен қайтатын сияқты. Статистикаға қарасақ, оңтүстікке саяхаттап келген қонақтардың дені көне қалаларды аралағанда жөн көреді. Бұл ретте туристер Шымкентке де ат басын бұрары анық. Польшалық қонақтардың айтуынша, олар жақында ғана шырайлы шаһарға табан тіреген. Туристер аз уақыт ішінде өңіріміздің көрікті жерлерін тамашалауды жоспарлап отыр. Так, ну мы приехали из Польши. В Шымкенте первый раз. Біз Польшадан келдік. Шымкент алғаш рет көріп тұрмыз. Ал Қазақстанда жүргенімізге бір апта болды. Бұл жердегі алып аттракцион бізге қатты ұнады. Саябақ ішіндегі көл қызық екен. Суда серуендеп жүрген адам көп. Енді дендер саябаққа барсақ деп отырмыз. Очень интересное озеро. И потом пойдем еще в дендрологический парк. Шаһарымызға келген туристер жүрген жерінен естелік қалдырып жүреді. Қазір қолына фотоаппаратын алып, саябақта суретке түсіріп жүр. Мұндағы айрықша аттракциондар шетелдік меймандардың да назарын ерекше аудартты. Ева және нәзік болса да экстримге өз екен. Әсіресе ымырт жабылған шақта бұл маңайға ата-аналар балаларын жиі алып келеді. Оларға да саябақ қатты ұнайды. Мен осы паркке келдім, аттракциондарда отырдым, колесо обозрениеге отырдым. Күшті екен, Шымкент қаласына жиі-жиі келіп тұрамыз әрбір жылда. Мен осы сынға шықтым, шыңды бағындырдым, қорқыныш болды. Шынығым керек әлі. Сондай ақ демалыс аумағында 50 метрлік айналмалы дөңгелек орналасқан. Шымкенттіктер мұны Алтынай деп атайды. Алып аттракцион Орта Азияда биіктігі жағынан екінші орында тұр.
бұрын айтушы еді, чертово колесо. Абай паркінде болатын, қазір ол жерде ерекше болып, мысалға кіші балдарменен айлануға көтерілген кезде сақтығы да бар екен, солда көңілге ішіндегі кондиционері бар екен, солда ерекше болып көрінді, және кішкене мұй тынығып, кеш құрын прогулка қылғанға, кішкене шыққанға өте керемет. Қаланы жоғарыдан көрсететін әткеншектің алдында кезек үзілмейді. Мұнда 18 кабина бар. Бір кабинаға 6 адам сияды. Біреулер түсіп, біреулер шығып жатыр. Бізге де кезек келді. Әкімшімен бірге көкке көтеріліп, Шымқаланың әсемдігін тамашалауға бекіндік. Шаһарды жоғарыдан қарау керемет әсер сыйлайтыны анық. Кабинаның іші салқын, жазда салқындататын, қыста жылытатын құрылғы орнатылған. Аттракционның ең биік нүктесіне де жеттік. Көріп тұрсыздар, айналаның барлығы жап-жасылы, Шымкент түгел көрінеді. Әсіресе жаңадан салынған тұрғын үйлер ерекше көзге түсіп тұр. Шырайлы шаһардың әдемі көрінісіне қарап, кеудеңді шаттық кернейді. Саябақ ішінде тек бұл бір ғана аттракцион емес, тағы 21-і бар. Бізге ойын алаңдары көбісі осындай, дәл осындай жерлер көбірек ұнайды. Балдарға бір уақыт өтіп, жақсылап ойын алаңдары балдарға осындай саябақтар, тәрбиелі ойындар болса, анандай клубтерден көрі осындай жерлерге балдар көбірек келіп шұғылданып, уақытын өткізгені дұрыс деп ойлаймын. Саябақтағы түрлі ойын құралдарымен балаңыз да өзіңіз де алдана аласыз. Демалушылардың бос уақытын көңілді өткізу үшін биыл көптеген тың жобалар қолға алынды. Нәтижесінде мұнда серуендеушілердің саны едәуір өскен. Бізде жұма күні мен жаңағы субота, жексенбі, жаңағы сенбі, жексенбі күні және дүйсенбі күндері адам жақсы келеді. Неге сол күндер көп келеді деп ойлайсыз? Халық сол күндері демалғанын ұнататын шығар. Жайлау көл деген өте көңілімізге жақсы ұнады. Және тағы да келеміз деген ойдамыз. Керемет парктер, аттракциондар бар екен барлығы. Бұдан да жақсы биіктерде көріне берсе дейміз. Жақсы-жақсы және осындай нелер парктер ашыла берсін Қазақстан елімізде, Шымкентте де, Шымқалада да. Өте қуаныштымыз. Аз уақыт ішінде Жайлаукөл шаһар халқы мен қонақтардың сүйікті демалыс орнына айналыпты. Көңілді сергіту үшін осында келген жұртшылыққа қарап, біз соны байқадық. Саябақты аралап жүріп, бұрын соңды көрмеген аттракциондарды да көрдік. Жаңа жайлы ойын алаңдарымен таныстық. Жайлаукөлдің жасыл желегінде демалып, көркем көлінен ерекше әсер алдық. Тіпті уақыттың қалай өткенін аңғармай қалыппыз. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққан шағайын.